О чем будет прямой эфир? Прямой эфир будет во многом о себе. Этот прямой эфир, он больше будет про саморазоблачение. Өзім туралы болады. Өзімді әшкерлеу, өзімді былайша айтқан уақытта бір өтірігімді сіздермен бөлісем. Поделюсь с одной неправдой касательно себя. О том, как я сам себе и вам солгал, скажем так. Объяснить это будет немного тяжеловато мне, наверное. Түсіндіру қиын болады. Но, в общем, из разрозненных вещей буду говорить много чего. Но потом, Аллах Жаса, соберу все это в конце, ладно? Потом есть в конце будет объявление, небольшое такое объявление. Аллах Жаса, мини-курс будет 5-дневный. 5 күндік бір мини-курс болады. Сол туралы бір хабарлама болады ең соңында. Жүре ме? Вот. Енді не айтып келеді? Көп нәрсе айтып келеді. Помните, у меня был бір пост болған. Блогерлардың 4 түрі болады деген. 4 вида блогера есть. Бірінші, первый вид блогера, самый лучший, говорит об Аллахе, чтобы сказать об Аллахе. Алла Тағала туралы айтады, Алла Тағала туралы айту үшін. Екінші вид блогер өзі туралы айтады, Алла Тағала туралы айту үшін. Второй вид блогера — это тот, который говорит о себе, но с целью рассказать об Аллахе. Третий вид блогера — тот, который говорит о себе, чтобы сказать о себе. Өзі туралы айтады, өзі туралы айту үшін. И четвертый вид блогера — это тот, который говорит об Аллахе, но говорит о себе. То есть Алла Тағала туралы айтады, әр сөзі Құран мен аят, хадис, бірақ өзі туралы айтқысы келеді, өзін красавчик көрсеткісі келеді. Мен үміттенгем, енді шын айтайын, үміттенгем, надеялся, что я буду в первой, может быть, ну ладно, не первой категории, но хотя, может быть, вторая категория была, деп ойлағам. Но оказалось не так, типа. Оказалось, что я из 4-й категории. Төртінші категория, ол қалай Алла Тағала туралы айтады, бірақ өзі туралы айту үшін. Что я здесь подразумеваю? Мынандай мәселе бар. Блогерство, енді ашық айтатын болсақ, оңай нәрсе емес, қай жағы оңай нәрсе емес. Нелегкая вещь. Почему? Потому что не в плане труда тяжело. Ну, труд там тоже, конечно, присутствует, еңбектену керексің, жүгіру керексің. Бірақ в блогерстве тяжело именно касательно самообмана. Блогер болудың қиын жері өз-өзін адам көп алдап қояды. Өз-өзін көп өтірік айтып қояды. Артисты, актеры, сахна, мысалы, адамдар, да, допустим, люди сцены, да, допустим, актеры, да, люди искусства, люди знаменитости разные. Это вот их категория людей, где вас обожают, сізді қатты сүйетті адамдар көбісі. И сол себепті өзін красавчик деп ойлап қалады адам. Енді адамдар былай не ғой, представьте, вот вы издалека смотрите на какой-то памятник бір неге. Мүсінге қарап тұрса алыстан әдемі болып көрінеді. Бірақ жақындаған уақытта ана сызықтарын көре бастайсыз да. Сол секілді есть. Вот вы смотрите издалека на какую-то статую, издалека она красивая, но когда приближаетесь, вы видите трещины на этой статуе. И вот люди во многом знаменитости видят издалека. Танымал адамдар алыстан көреді, сол себепті әдемі көреді. То есть издалека знаменитые люди, они кажутся красивыми. Но если приблизиться, они не такие. Жақыннан қараса ондай емес. Енді сол себепті, например, тот же блогер или тот же артист, тот же певец, тот же актер, да, допустим, сахна адамдары, мысалы, олар басқа адамдар өзі туралы жақсы ойлағанын көріп, өзім де сондай жақсы адам шығармын деп, солар сеніп қалады. Есть такое понятие, как массовый гипноз. Қырық адам келіп, сен красавчикім десең, шынымен де красавчикім деп кетесің, да? Вот. О чем я говорю? Хочу сказать следующее. Вот был Аль-Мисак, да?
кешірім сұраймын, енді менің ақылым қазір шашырап жатыр. Честно скажу, у меня мысли, они просто разлетелись на осколки, я их до сих пор собираю. До сих пор они собраны. И Аллах шкур, если честно сказать, в последнее время консультации тоже реже стали. И даже консультировать становится сейчас тяжело. Почему? Потому что у меня в голове все полная каша. Поэтому этот эфир будет такой размазанный дикш. Полуказахский, полурусский. В общем, түсінді деген секілді. Вот был Аль-Мисақ, да? Рухтар әлемі болды. Білесіздер, адам 7 өмірі бар. Бірінші өмірі Аль-Мисақ, екінші өмірі ана құрсағы, үшінші өмір біздің өмір, потом қабір, махшар, қылкөпір, жұмақ тозақ деген секілді. Вот есть 7 жизней, да? Мир душ, утробе матери, наш мир, кабр, махшар и сират, и еще рай или ад. Так вот, все началось с мира душ. Аль-Мисақтан басталған. Аль-Мисақта білесіздер, Құранда аяттар бар. Аллах Тағала, мен сендердің раббыларың емеспін деп сұрайды. Сондай аят бар, иә? Аллах Тағала неге сұрады? Ол уақытта, ойлаңыздар, біздің рухтарымыз болды, наши души были. И біздің рухтарымызда әлем, білім, ешнәрсе болған жоқ. Біз тап-таза бір нәрсе болдық та. Мы были чистые. У нас ни знаний, ничего не было. И вот Аллах Тағала в нас внушил эти знания. В самом вопросе он спросил, разве я не являюсь вашим Господом? Сендердің раббыларың емеспін бе деп сұрақ сұрады, и сұрақтың ішіне жауапты да салды. И сол кезде Аллах Тағаламен кездескен уақытта біздің рухымыз қандай халде кездестік, мына ол басқа нәрсе. В каком состоянии мы встретились, это другое. Но кездестік, диалог болды. Аллах Тағала сұрады, мен сендер раббылар емеспін бе деп. Сол әңгіменің нәтижесінде біздің рухымызға самый базовый, самый өзекті тамыр десе де болады. Ең негізгі білімдер жазылды. Самые базовые знания у нас были вписаны, скажем так. Какие это знания? Например, вот понятие доброта, да, допустим, добро и зло деген мысалы, жақсылық пен жамандық. Осы нәрселер мысалы сол кезде жазылды. Сол себепті бізде мына дүниеге келген уақытта жақсылыққа деген ынта бар. Неге? Оны өйткені Раббымыздан көрдік. Раббымыз бізбен сөйтіп жұмсақ сөйлесті. Сол жерде. Былайша айтқан уақытта Алла Тағаламен рухтар әлемінде Аль-Мисақта кездескенде мен сендердің раббыларың емеспін бе деген уақытта біз оған ғашық болып қалдық. Кәдімгідей ғашық болып қалдық. То есть вот этот первый вопрос, разве я не являюсь вашим Господом деген уақытта мы ответили да, и в этот момент мы в него, если можно так сказать, влюбились. Что подразумевает под словом влюбились? Мы переняли все те знания, которые он нам дал. И эти знания стали для нас базовыми. Поэтому мы можем, например, даже ребенок может сказать, без каких-либо знаний, может сказать, отличить, что такое добро, что такое зло. Например, к доброму человеку он тянется, к злому человеку он, наоборот, хочет убежать от него. Откуда у него в нем это? Его же никто не учил. Вот эти базовые вещи, самосохранение, да, допустим, чувство самосохранения. Чувство, допустим, обожания кого-то, да, біреуге тартылу, мысалы, өз-өзін қорғау мәселесі. Вот эти вот чувства, они уже базово адамға жазылған. Бұның бары сол Алла Тағаламен сөйлескеннен жазылған. Мысалы, чувство справедливости, әділеттілік, мысалы. Бала, кішкентай бала әділеттілікті қайдан біледі, мысалы. Ол сөз жерде жазылғанда Алла Тағала өзінің жаңағы сөзімен, если можно сказать, кәламмен әділеттілікті не екенін жазып қойды ішімізге, рухымызға. И вот с тех пор в нас эти знания есть. С тех пор мы постоянно всю нашу жизнь ищем Создателя. Біз жаңа рухтар әлемінде Аллахты естідік қой бір рет. И сөйтіп естудің нәтижесінде біз өмір бойы Аллахты іздейміз. Өмір бойы Аллахты іздейміз. Бірақ бір нюанс бар. Үлкен бір нюанс. Ол қандай нюанс? Мына өмірде біз Алланы іздейміз, бірақ бізге Алланың атынан уәде беретін өтірікшілер көп болады. В этой жизни мы, да, Всевышнего ищем, но в нашей жизни будет очень много тех, кто будет от имени Создателя нам врать. Что я подозреваю? Например, біз мысалы махаббат іздейміз. Вот мы ищем любовь, да, допустим. Мы хотим любить и быть любимы. Бізде
сүйгіміз келеді, сүйілгіміз келеді. Сондай бір сезім бар. Біз сол сезімнің нәтижесінде кімді сүйсем екен деп іздейміз да, мысалы өмір бойы. И біреу тарапына сүйілгіміз келеді. Шынымен де. Негізінде біз Аллахты іздейміз. Жаңағы махаббат сезімі арқылы Аллахты іздейміз. Өйткені бізді Аллах Тағала шынымен де сүйе алады. Бір. Екіншісі, бізді Аллах Тағаланы сүйсек қана бақытты боламыз да. Бірақ Алла Тағаланың атынан бізге өтірік айтатындар көп болады дегенім ол не? Мысалы, сіздер кино көресіздер. Вот вы, допустим, смотрите фильмы, да? Сол кинода, мысалы, бір сахна болады. Жас жігіт қыздың артынан жүгірді, қыз жігіттің артынан жүгірді, тағы бір нәрсе болды, ол бір-біріне ажырасып кетті, жылдардан кейін қайттан қосылды, или оларға туыстар қарсы болды, или бір апат болды, бір нәрсе болды, в общем, дорама, в общем. Сондай бір сюжет болды, драма болды да. И біз ойлаймыз, осы кинода көрген нәрсе махаббат шығар дейміз. Махаббат деген не деген уақытта бізге бір форма, қалай ол сырты пішігін қалай болады деп іздеп жүрген уақытта бізге мә деп киноны көрсетеді. Кино ол бір режиссердің, өзіміз секілді бір адамның ойына шыққан, бір фантазиясына шыққан бір нәрсе. И біз соны көреміз да, не деп ойлап қаламыз? Вот, іздеген махаббат осындай болу керек дейміз да, бізге жазылады ол. И сол нәрсені, мысалы, жас жігіт қыз десе, вот сол нәрсені кинода көрген нәрсесін іздеуге тырысады. Бұл түп санада, подсознаниеда болатын нәрсе. То есть в фильме, вот этот фильм, который сняли, да, любой другой фильм, да, где вот встречается парень с девушкой, у них там драма, у них не получается, то 5-10, там, против родителей, против кто-то еще. Хотя это все просто из фантазии режиссера вытащено, из такого же человека, как и мы, который так же, как и мы, в туалет ходит. И вот этот человек, он себе что-то там придумал и какой-то фильм снял. Это его фантазия, он считает, что любовь вот такая должна быть. И вот мы смотрим этот фильм, и подсознательно у нас тоже записывается вот та любовь, которую я ищу, хотя на самом деле мы Всевышний ищем, вот та любовь, которую я ищу, вот она вот такая должна быть. И мы начинаем себе задавать установки, что я должен любить или быть любимым, так как мне описали в этом фильме. Кинода қалай сипаттады, мен қалай сүйім керек, қалай сүйілім керекпін, кинода қалай сипаттады, вот осылай болу керек деп ойлай бастаймыз. Бұл түп санада болатын нәрсе, это все происходит в подсознании, это сознательно болатын нәрсе емес. Как это происходит? Просто сознание ол кішкентай нәрсе, сана өте кішкентай нәрсе, өте тар нәрсе. Оның ішіне барлық ой сиіп кетпейді. Көп нәрсе түп санада болады. Вот сознание маленькое, и поэтому в подсознании много чего встречается. То есть большое количество установок, информации, она именно в подсознании содержится. В сознании очень мало. И вот ойлаңыздар. Мысалы, сол жігіт киноны көрді, остановкаға барды, автобус күтіп тұр. Сол кинода бір қыздың жаңа көрген, киген бір киіміне ұқсас бір киімде тұрған бір келіншек көріп қалды. Ол соны ұнатады. Понимаете? У него будет это желание подойти с ней познакомиться. Или желание ей какой-то комплимент сказать, или желание ей помочь. Или, я не знаю, там, как бы сказать, подать зонтик, там, не знаю, там, может быть, дождь идет, да, вот, в котором можно спрятать свои слезы. То есть в нем это будет. Но откуда у него в нем это? Он просто фильм насмотрелся. Понимаете? То есть ана жас жігіт остановкаға барады да, аялдамаға барып. Ана қызды көріп тұр, кинода көрді. Сол бір қыздың киінген киіміне ұқсас бір киімде тұрған бір қызды көрді. Соған бір ынта болады да ішінде. Бар танысайыншы, бір көмектесейінші, бір қол шатырымды берейін, бір жаңбыр жауып тұрау, бір нәрсе істеп жіберейін, соған көмектесіп жіберейін, сумкасын көтеріп жіберейін, тағы бір нәрсе деген сияқты. Ол қайдан шыққан нәрсе? Сол ынта қайдан шықты? Ол программирование жаңағы киноны көрді. И вот сондай нәрселер өте көп біздің өмірімізде. Біз шынайы Аллахтан келетін махаббатты іздейміз, Аллахтан келетін махаббатты іздейміз, Аллахты сүйгіміз келеді, негізі рухымыз. Бірақ біз кинодағыдай істеп кетуге тырысамыз. Или басқа пример, другой пример. Например, мы слышим песню, какую-то песню слышим. Почему какая-то песня нам нравится, какая-то не нравится? Вот эти вот артисты, скажем так, певцы, да, они поют же песни. Да, у них хороший голос, но не каждый из них песни пишет. Вот те, которые пишут песни именно, вот өлең жазатын адамдар, қалай жазады? Олар жазған уақытта өзінің бір өткен опытын жазады. Свой какой-то опыт берут и начинают писать в виде песни. Немесе біреудің досының, біреудің іздеген, біреудің там опытын көреді. Чей-то опыт начинает там писать в виде песни. И вот
есть разные виды, скажем, это тоже бизнес на самом деле. Вот музыка, да, это огромный бизнес, там есть тоже ниши. Әр өзінің саласы бар, әрбір әншінің, әрбір өлеңнің деген секілді. Мысалы, кейбір песнялар, кейбір өлеңдер кезінде бір-бірін сүйіп, ажырасып кетіп, қайттан байқамай бір-бірін кездестіріп қалғандардың өлеңі. Мысалы, есть такие песни, где вот парень с девушкой вместе были когда-то, потом разошлись, потом нечаянно через года друг с другом встретились. И я посмотрел, не оглянулась ли она, чтобы посмотреть, не оглянулся ли я, деген секілді. Сондай тематика. А есть песни, которые я за тобой шел, я в тебя верил, а ты вот меня бросил, или ты меня бросил. То есть кейбір өлеңдер, мысалы, мен артынан саған сенген едім, сен мені тастап кеттің, лақтырып кеттің деген секілді өлеңдер. Или андай өлеңдер, қалай десем екен, кто-то кого-то любил, кто-то кого-то подстрелил, он умер, она умерла, и с тех пор он один, он там, не знаю, там спился деген секілді. То есть андай бір өлеңдер болады да, біреу-біреуді сүйді, біреу-біреуді атты, ол өлді, өлгеннен кейін бұл ішіп кетті деген секілді. То есть әрбір, енді ойлаңыз, миллиондаған адамдар бар, мыңдаған адамдар бар. Әрқайсының әртүрлі опыттары болады. Но бірақ егер сүзіп алсаңыз, вот, тысячи людей, среди них разный опыт есть. Но если в принципе собрать в категории, да, допустим, то обязательно найдутся тысячи людей, у которых был схожий опыт. Кто верил, кого кинули. Другая категория будет, это те, которые попытались быть вместе, разошлись, потом обратно друг друга нашли. Это другая категория будет. Потом третья категория будет. Это те, которые хотели быть вместе, но родители были против, или кто-то другой пострелил, это другая категория будет. То есть әрбір сүзген уақытта әрбір топтың, мысалы, мыңдаған адам болады, бір опытпен өте ұқсас нелер. Біреу сенген, лақтырған, біреуінің опыты сондай, біреуінің опыты ажырасқан, қайттан қосылған, оның опыты сондай, біреудің опыты там ата-анасы қарсы болған, сөйтіп неткен деген секілді. И адамдар өлең айтқан уақытта сол өлеңде қай опытты айтса, вот если когда человек поет, допустим, в песне, какой опыт он говорит, про что говорит, вот на такую песню клюют именно те люди, у которых схожий опыт. Түсіндіре алдың ба? То есть андай неге бізге мынандай өлеңдер әртүрлі, енді барлық өлеңдер ұнай бермейді. Өйткені белгілі бір өлеңдер біздің өткен шақта көрген немесе соған ұқсас бір тәжірибемізді сипаттайтын өлеңдер айтылады да. Сондықтан сол өлеңде андай бұрынғы өтіп кеткен бір қайғың бар ғой, бір өлген едім, сүйген едім, бүйткен едім, сөйткен едім деген аққайының түбінде кім кінәлі деген секілді сондай өлеңдер да. Вот. И бұл неге жаман? Неге, мысалы, вообще, почему музыка харам считается в исламе? Оның логикасы бар. Вот многие люди пытаются, вот, как бы сказать, кто-то берет, говорит, это вся музыка харам, да, допустим. Кто-то берет, нет, это классическая не харам, там, не знаю, там, дебаты, да, допустим, домбра харам, не харам, деген секілді. Всякие вот эти вот разговоры, да, допустим. Әлі соны жүрміз езіп. И вот здесь есть логика, почему вообще пришло понятие, что музыка харам. Музыка сама по себе запретной считается по той причине, если она заявляет, что она заменит тебе ту любовь, которую ты ищешь от Всевышнего. Еще раз повторю. Музыка харамна. Вот ты ищешь какую-то любовь, которая на самом деле тебе даст Всевышний. Но ты эту любовь ищешь, и музыка тебя отводит от этой любви, от Всевышнего, и заставляет тебя, если можно так сказать, гипнотизирует тебя, уводит в любовь мирскую. Вот почему музыка харам. Понимаете? То есть это... Почему вообще харам? Вообще, почему что-то является харамом? Потому что она отводит тебя от Всевышнего. Сират ал-мустақимнан тура жолдан алып кетеді. То есть неге әуен, неге өлең харам деп саналады? Өйткені ол Аллахтың несін іздеп жүрсің да, махаббатын іздеп жүрсің да. А музыка или кино, мысалы да, алады сені Алланың махаббаты емес, мына дүниелік махаббатқа бүйтіп майыстырып жібереді да. И сен соны іздеп кетесің. Сонымен қайғырып кетесің. Түсіндіре алдың ба? Сондықтан музыканың харам болатын себебі сол. Ана музыка, мына музыкада емес мәселе. Мәселе, даже классический музыканы өзін тыңдап отырсаң да, егер ол музыка сені бір кезінде болып кеткен бір қыз, білмеймін, сонымен қайғыруға алып келетін болса, даже если ол, мысалы айтады ғой, барабанный музыка, струнный музыка харам дейді, я мысалы.
қылдары бар музыка, мысалы жаңағы аспаптың несі болса, или барабан харам емес деген секілді, сондай нелер айтады ғой, мысалы өйткені кезінде барабандарды соғыста қолданған, сондықтан барабан харам емес деген секілді сондай ойлар да бар деген секілді. Да даже если барабан тыңдап отырсаң да, қазір мысалы андай сөздерді естіп жатырмын, электронный музыка деген нәрсе бар, мысалы. Неважно, қандай инструментпен жасалды. Мәселе мынада болып тұр. Мен қазір пәтуа шығарайын деп тұрған жоқ сіздерге, кешірім сұраймын. Ол емес, Алла сақтасын, ондай нем жоқ, білім жоқ. Бір айтқым келіп тұрған нәрсе мына, бір логиканы түсіндіргім келеді. Егер маған 100 жерден имамдар айтса, мына музыка халал десе де, бірақ мен сол музыка 100 имамның халал деген музыкасын тыңдап отырып, кезіндегі болмай кеткен махаббатымды ойлап қайғыратын болсам, Аллахты ойламай, кезінде болмайған бір қыздың артын ойлап қайғыратын болсам, ол маған харам. Ол маған харам. Неге? Мен өйткені Аллах туралы өйтіп қайғырмаймын. Түсіндіре алдың ба? То есть, даже если мне сотни имамов скажут, что вот эта музыка халяльная, да, и действительно она халяльная, допустим, да, по всем канонам шариата, я не знаю, там, то есть современными или какими-то классическими имамами, я не знаю, там. И если я слушаю такую музыку и начинаю страдать, скажем так, да, по той девушке, которая у меня когда-то была, а потом не была, да, допустим, вместо того, чтобы думать о создателе, да, в этот момент, если я думаю о какой-то там девушке, да, допустим, да, я уже никогда ее не увижу, то все, я на нее не смотрю, я ее голос не слышу, я не знаю, там, никакого харамного нет, я просто в мыслях сижу. Но даже это уже харам, понимаете? Почему? Потому что я о Всевышнем так не страдаю, как страдаю о той какой-то там девушке, которая у меня когда-то там в голове застряла, в какой-то там, не знаю, в памяти, где-то в дебрях. Понимаете? Вот в чем опасна музыка. Музыка сама по себе әуен неге қауіпті адамға. Өйткені ол Аллах туралы емес, басқа бір нәрсе туралы қайғыруға алып кетеді сені. Сені деп айтып жатырмын, кешірім сұраймын. Түсіндіре алдым ба? То есть смог объяснить? Музыка, да, допустим, вот те же фильмы, на самом деле фильмы тоже надо пересматривать вообще. Есть фильмы, которые внушают нам ложную любовь, ложные мечты, ложные желания, какие-то там бумайтын бір нәрселер. И человек посмотрел этот фильм, и он этим фильмом страдает. Не все же мы психологи, правильно? Даже психологи могут, там, не знаю, там, не всегда включить критическое мышление. Их тоже можно обмануть, они же тоже люди же. А простой человек, представьте, вообще психология туралы білмейді, он түп сана туралы вообще про подсознание ничего не знает. И вот он сидит, фильм смотрит, и у него никакого критического мышления нету. И ему идет лобовая атака, прямо алдына келді да, бүйтіп кинода бір супер бір өмірдің несінің стилін оған тығып жіберді. Он соны алды и сол өмірімен қайғырып кетті. Неге мен өмірім сондай емес деген секілді, мысалы. Соның өзі де харам, понимаете? Түсіндіре алдым ба? Хотя ол кинода, может быть, ешқандай харамный бір сцена болмауы да мүмкін. Айтқым келіп тұрған нәрсе мынау, мен радикалист емеспін, харам деп жоқ. Просто музыка, кино, программирование, мысалы, сана деген секілді. Бұл сұраққа әркім өз жауап бергені дұрыс. Никто вам, ни один вам имам над душой не будет стоять и не будет говорить, вот это харам, вот это халал, за этим следуй, за этим не следуй. Мы все разрознены, каждый өзінің өмірімен өмір сүріп жатыр. Ешкімді нетпейді, әркім өзін, грубо говоря, лағып кеттік, да, в общем, каждый что-то там свое делает. Но я что хочу сказать, когда вы будете одни, да, допустим, бір кино көріп отырсыздар, жалғыз отырсыздар, смотрите фильм, слушайте какую-то музыку, спросите себя, что вы на тот момент чувствуете, не сезініп отырсыздар. Сол сезімдер Аллахқа сезінесіздер ма? Сол нәрсені Аллахқа деген ынтаңыз бар ма? Вот если вот эти чувства, которые вы испытываете, когда вы испытываете, слушая музыку или же смотря какой-то фильм, да, приятный, вы вот эти чувства вы испытываете к Аллаху? Понимаете? Вот какой вопрос надо задавать. Если вы не испытываете, если это вас отводит от Всевышнего, да, допустим, вам любовь к Всевышнему не такая яркая кажется, как любовь, которую показали на фильме, да, допустим. Если вам фильм более красивым кажется, нежели там, любовь к Всевышнему, все, этот фильм увел вас, он в другую степь вас увел. Понимаете? И таких много фильмов, очень много фильмов. Я сейчас не хочу запрещать фильмы, но хочу сказать, индивидуально про себя думайте. Читайте себя, өз-өзіңіз оқыңыздар, іштеріңізді қараңыздар. Шынымен де мен мына кино көріп отырып, мына бір артистке қарап отырып, оны айтқан сөздеріне қарап отырып, соған ұнатып, ғашық болып отырып, Аллахты ұмытып кетем бе? Понимаете? Вот кино, 2 сағаттық кино, 3 сағаттық кино отырдыңыздар. Сол 2-3 сағаттың ішінде Аллах деген ой келді ма?
басыңызға, вот за 2-3 часа, который фильм смотрите, хотя бы раз о Всевышнем подумали в эти 2-3 часа. Если нет, то вас увели вообще. Увели, понимаете? Это вот такое 3-часовое темное пятно. Смог объяснить? Я сам киноман, я люблю смотреть фильмы. Мен кино көрген жақсы көремін. Бірақ айтқым келіп тұрған нәрсе, беріліп кетпеңіздер. Не уходите прям туда, вот прям вон туда, понимаете? И спросите себя, например, какой-то главный герой кого-то сильно любит, и в этой картине это описывается. Спросите себя, Аллахым, вот я тебя люблю, как этот человек того человека любит. Почему я тебя так не люблю? Задайте себе вопрос, понимаете? Все-таки, да, вы фильм смотрите по своему желанию, но Аллах Та'аля же тоже, Кадир Мухтадир, он же тоже позволил вам этот фильм смотреть. И вот представьте, вы смотрите фильм, а Аллах смотрит, как вы смотрите фильм. Түсіндіре алдым ма? То есть Аллах Та'аля рұқсат берді ғой кино, рұқсат бермесе, көре алмас едіңіздер. Кино көріп отырсыздар. Сіздер кино көріп отырсыздар. А Аллах сіздердің қалай кино көріп отырғаныңызды көріп отыр. И ойлаңыздаршы, мысалы. Представьте, вот вы, такой пример приведу, вот, парни поймут, я не знаю, вот, представьте, вы смотрите на какую-то девушку, которая вам нравится, а она смотрит на другого парня, который ей нравится. Какого вам? Понимаете? То есть, ойлаңыздаршы енді, сен біреуге қарап тұрсың, сен оны ұнатасың да ол келіншекті, ол мысалы әйелді. А ол алады да басқа жігітке қарап тұр. Қалай сезінесіз өзіңді? Вот сол секілді. Аллах Тағала көріп тұр, сенің қалай кино көріп отырғанды. Сен деп кете беремін, кешірім сұраймын. Сіз дейін бе, сен дейін бе? И вот қарап отырсың да, Аллах Тағала қарап тұр. И өзінің құлының өзі туралы ойламағанын көріп тұр. Сол 2-3 сағаттың ішінде. Сол 2 сағаттық киноның ішінде. За 2-3 часа человек смотрит фильм, а Аллах смотрит на человека, как он смотрит фильм. И за эти 2-3 часа видит, как он его не вспомнил. Не вспомнил. Он специально ему дал такой фильм посмотреть, где есть любовная сцена. Не то, что любовная сцена. Я не имею в виду постельной сцены, а сцена, где, допустим, какой-то человек, какой-то парень признается в любви какой-то девушке. Такая сцена. И в этой сцене Аллах Та'аля смотрит, вот мой раб, мое создание, попросит ли у меня вот такую же любовь ко мне, которую он увидел в этом фильме? Ладно, он Коран не хочет читать, он хадисы не хочет читать. Он через Коран, через хадисы не хочет узнавать, что такое любовь. Хотя бы пусть через фильм. Как-то хоть через фильм попробуй узнать, что такое любовь. И вот он смотрит, он вспомнит меня в этот момент, в этот вот промежуток. Сол жерде, мысалы, бар ғой көп адам, мысалы, Құран оқымайды, хадис оқымайды, түсінгісі келмейді Раббысын. Аллах Тағала басқа жолдармен түсіндіреді өзін. Қалай түсіндіреді? Кино арқылы, мысалы. Ал кино нәсіп етті. Сол киноның ішінде бір жігіт бір қызға мен сені сүйемін деп жатқан уақытта мына құлым іштей сұрай ма екен, Аллахым, мен де сені сөйтіп сүйінші, хотя бы мына кинода көрсеткендей деген сонда бір сәл болса да бір шын жүрегінде бір нәрсесі бола ма екен? Бірақ көп адамда болмауы мүмкін. Понимаете? Проблема сонда. Сондықтан кино секілді, музыка секілді нәрселер, адам Раббысын іздейді, человек ищет своего Господа, но кино, музыка, сондай нәрселер адамның өмірінде өтірік драмаларды жаратады. Өтірік драмаларды шығарады. Адам сол өтірік драмалармен нетеді, андай қайғырады, бірақ Аллахпен қайғырмайды. Түсіндіре алдым ба? Вот эта вот опасность современного экрана в том, что человек, который ищет своего Господа, вот он ищет Господа, но он смотрит фильм, слушает музыку, и фильм, и музыка ему совсем чужую вещь, вообще не настоящую любовь показывает, какую-то драму показывает, да, и он этой драмой драматизируется, он этой драмой страдает, но Аллахом так не страдает. Смог объяснить? Понимаете? Он может посмотреть этот фильм, там, даже заплакать, да, моменты, да, допустим, там, не знаю, мужчина он или женщина, неважно, он сидит, плачет, да, но перед Аллахом так особо не плачет, понимаете? Вот в чем опасность, скажем так, современного экрана. Вот қауіпті жері сол. И вот бұл не нәрсеге енді, неге бұл туралы айтып жатырмын? Почему я про это говорю? Вот блогеры то же самое делают. Есть блогеры, которые рассказывают вам про свою травму детства, да, допустим. Есть блогеры, которые рассказывают, как с ними несправедливо поступили. Есть блогеры, которые рассказывают, как они
с чем-то харамным борется, да, допустим, есть блогеры, которые там рассказывают, какие они прям патриоты своей страны, есть блогеры, которые рассказывают, как им одиноко, есть блогеры, которые рассказывают, как они пытаются своим родителям помочь. То есть вот блогерлар әртүрлі болады да, әрбір блогердің өзінің бір қайғыратын бір тематикасы болады. Біреу мысалы өзінің елімді қалай сүйем, біреулер мысалы бала кезінде травмалар көп туралы айтады, біреулер мысалы ата анама бүйтіп көмектесіп жатырмын, бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын, үй алып бердім, біреулер тағы бір нәрсе мысалы там ана кісімен ажырастым, тағы бір нәрсе, вот қайғыры, өзінің қайғысын, жалғыздығын айтады. Вот блогерларды сөйтіп адамдардың вниманиясын өзіне тартады, бір драма жасайды. Я ол өзінің опыты. Бірақ ана опытты айтып жатып сіздерге, неге адам тартылады ол блогерға? Почему мы тянемся таким блогером? Потому что у нас схожий опыт есть. Схожий опыт есть. Бізде ұқсас бір тәжірибеден көргенбіз. Ол да әділетсіздік көрдім, мен де әділетсіздік көрдім. Вот маған жақындау сол деген сияқты. Потому что боль же, она же как бы людей же сближает же общая боль. Адамдардың ауруы ортақ болса, жақындайды бір-бірлеріне. Сөйтіп блогерлар өздерін тартады. Бұл әдейі жасайды кейбіреулер әдейі жасамайды деген секілді, байқамай жасайды деген сияқты. И солардың іштерінде мен де бармын. Мен де өзімше бір өмірлік өзім драмамды көрсетуге тырысамын да, там, как сказать, бір семьямды қалай асыраймын, или там әйеліммен қалай сөйлесем, или кейбір әділетсіздіктерді өмірінде қалай болып жатыр, мен олардан қалай нетіп жатырмын, там халқым елім деймін, тағы бір нәрсе деген сияқты. Это все неправильно. Понимаете? И вот я сам себе это говорю, это все неправильно.